Армысыз құрметті телекөрермен, тікелей эфирде анығында қоғамдық саяси бағдарлама және оның жүргізушісі мен Нұрлыбек Бақыт студиямыздың бүгінгі қонағы Атырау қаласы жастар ресурстық орталығының басшысы Бекарыс Закария. Бекарыс Әлібекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Бүгінгі тақырып жастар төңірегінде болады. Бүгінгі тақырыбымыз осы жастар мәселесіне арнаймыз. Жалпы қазіргі таңда облыс халқының 20%-ын, яғни 130 мыңнан аса осы жастар құрайды. Оның үстіне жастар мәселесі де біраз өзекті болып отыр. Осы ретте сіз басқаратын жаңағыдай жастар ресурстық орталығының атқаратын қызметтері мол. Өзіңіз де күні кеше осыдан қателеспесем 2 ай бұрын қызметке кірістіңіз. 2 айда да біраз нәрсе жасадыңыз. Әлеуметтік желілер арқылы көріп жатырмыз. Енді жалпы осы жастар ресурстық орталығының жұмысына тоқталып кетсек, қандай бағыттарда, қандай мақсатта жұмыстар атқаратын туралы азген тоқталып өтсеңіз. Рахмет көп-көп шақырғандарыңызға. Енді бізде жастар ресурсталығы, Атырау қаласы бойынша жастар ресурсталығы қазіргі уақытта осы жастардың мәселелерін көтеру, жастарға қатысты бағдарламаларды жүзеге асыру бойынша жұмыстарын атқарып келеді. Қазір жастар ресурс орталығында үш бөлім бар, жұмыс жасайтын тұрақты түрде. Бұл кеңес беру бөлімі. Бұл жерде біздің әріптестеріміз жалпылама мемлекеттік бағдарламалар болсын, немесе дәрігерлік, психологиялық, немесе басқа да кеңестер жалпылама. Қазір уақытта енді бір трендте тұрған ол гранттар 5 миллион теңгеге дейінгі, және микрокредиттер бойынша біздің қазір әріптестеріміз осы жастарға кеңес беруде, әлеуметтік желіде болсын, және басқа да акциялар арқылы осы жастарға кеңес беруде. Жалпылама кеңес беру жұмысының мақсаты осындай, ақпараттық талдау бөлімі бар. Бұл жерде біздің әріптестеріміз жалпылама ақпараттық талдау, және осы жастарға арналған ақпараттық талдау жүргізді, және нет жастармен қазір уақытта нет жастармен бірге жұмыс жасайды. Ол нет жастар дегеніміз өзіңіз білесіздер. Жұмыссыз жастар, үй шаруашылығында отқан әйел адамдар деген секілді өзінің бір критерийлері бар. Сол бойынша сондай бір нет санатындағы жастармен жұмыс жасау. Және ұйымдастыру бөлімі бар біздің орталықта. Бұл ұйымдастыру бөлімі жалпылама жастарға арналған шараларды ұйымдастыратын болады. Үлкенді кішілі барлық шараларды ұйымдастыратын болады. Жалпылама мақсатымыз енді жастар ресурс орталығы 2013 жылы құрылды. Қазіргі уақытта енді осы жылы 10 жылдық мерейтойы жастар ресурс орталығының осы Атырау облысы бойынша. Енді осы жастарға арналған бағдарламалар, енді жастардың бос уақытын ең басты кезекте жастардың бос уақытын тиімді өткізу бойынша бір жұмыстар жасап жатырған орталық деп есептейміз. Енді жаңа сіз айттыңыз деп, үш бөлімнің бірі ол жаңа кеңес беру, жастарға жаңа гранттар болсын немесе басқа да салалар болсын. Осы уақытқа дейін шамамен қанша жас сіздердің орталықтар арқылы кеңес алды, жалпы аудандардағы қаладағы болсын? Қазіргі уақытта бізде енді біз өзімізге негізі мынандай түсінік бар, біз өзімізге жастарды шақырғаннан гөрі біз өз жастарға өзіміз барғанымызды дұрыс деп есептейміз. Біз осы неге біз жұмысқа кіріскеннен бері осы базарда тұлға бол деген акция өткіздік. Бұл жалпылама сол негізі былай жастар көбіне осындай бағдарламаларды жастарға арналған біле бермейді. Өзінің бір шаруасы мен жүреді деген секілді сол уақытта біздің мақсатымыз енді Лина базарында өткіздік. Сол жерден бір орталық аймақ жасадық сол жерден, алаң құрдық. Ол жерде бізде жұмыспен қамту басқармасынан 5 миллион теңгеге дейінгі микрокредиттер бойынша ақпараттандыру, кәсіпкерлік басқармасынан 5 миллион теңгеге дейінгі гранттар жөнінде отбасы банк қызметкерлері келді. Бұл жаңа тұрғын үй мәселелері бойынша жалпы бағдарламалар бойынша түсініктеме жұмыстарын жүргізу үшін сондай бір шара өткіздік. Жалпы бұл республикалық тұлға бол деген акция болды. Сол біз облысымызда өткіздік, және біз сол қаламызда өткіздік. Сол қаламыздан кейін біз басқа аудандарға жолдадық.
Қазір уақытта сол жеті ауданның барлығында өтіп шықты. Иә, бұл енді керемет жұмыс тәсілі деп есептеп болады. Өйткені жақында бірінші жерден бастап мансап орталықтары құрылды. Атырауда жұмыспен қамту. Бұл дегеніміз не? Бұл бұрынғыдай жеке кабинеттерде бір арыз шағымдарды күтіп отырмайды. Олар керісінше жаңағыдай жұмыссыздар арасында барып жұмыссыздарды іздейді. Бұл да өте бір керемет тәсіл деп ойлаймын. Екінші мәселе енді жастарда бұл жаңа айттыңыз ақпараттық талдау бөлімі бойынша иә. Жұмыссыз жастармен жұмыс жасау деген секілді. Бізде қазіргі таңда облыста облыс бойынша жастардың 2.5% жұмыссыздық деңгейін көрсеткен. Бұл дегенмен де республика бойынша ең төменгі көрсеткіш жақсы нәтиже десе де, бірақ бұл мәселеге көңіл аудармау керек дегенді білдірмейді. Осы бағытта енді қазіргі таңда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мынау NEET дейтін санаттағы жастар, бұл не жұмыста жоқ, не оқу орнында жоқ, белгісіз бір санаттағы жастар, осы бойынша атқарылған жұмыстары бар ма екен? Иә, бізде осы өткен айда өткізілді жұмыс жәрмеңкесі. Иә. Біз өзіміз енді өңірдегі Атырау мұнай өңдеу зауыты, ТЭЦ деген секілді Атырау жарық мекемесі сондай үлкен бір мекемелерге ұсыныс білдірдік. Осындай жастарға жұмыс жәрмеңкесі бос жұмыс орындарын ұсынсаңыздар деп. Бізде 200-ге жуық бос жұмыс орындары ұсынылды. 1700-ге жуық резюмелер тапсырылды. Мана қатысушылардан біз бұны APEC тренинг центр деген бар қаламызда. Сонымен бірлесіп қалалық ішкі саясат бөлімімен бірлесіп осындай бір жастарға арналған бос жұмыс орындар жәрмеңкесін өткіздік. Бұндағы мақсатымыз жаңа сіз айтқандай бос жұмыс орындары жұмыссыз жастар санын азайту, соған үлес қосу мақсатында осындай жұмыс өткіздік. Енді бірақ бұл өткізілген жобамыздың қорытындысы енді қазіргі уақытта нақты айта алмаймыз. Себебі манағыдай резюмесін тапсырды, енді оны қарайды, пікірлесуге шақырады, әңгімелесуге шақырады. Мана мекемелер сол арқылы енді бұйыртса келесі жолы мүмкін келгенде сіздерге бір толық ақпарат айтатын боламыз. Әзірге енді біздің өткізгеніміз сондай бір жоба. Және қаламыздағы NEET санатын, нақты бір NEET санатындағы жастардың бір қазір базасын құрып жатырмыз. Нақты қанша жас бар, олар нақты не істеп жатыр, және критерийлер бойынша бөліп жұмыссыз жастар ішіндегі оқымайтын немесе басқа бір санаттағы үй шаруашылығында отырған адамдар деген секілді сондай бір санаттарға бөліп қазіргі уақытта жұмыстар атқарып жатырмыз. NEET санаты бойынша бір нақты бір базасын құрып алсақ, сосын біз одан кейін білеміз кіммен жұмыс жасау керек екенімізді. Басым көпшілігі жұмыссыз жастар болса, мүмкін уже тағы да жәрмеңкелер өткізу керек, жиі өткізіп тұру керек деген секілді. Немесе басқа оқымайтын жастар болса, онда басқаша бір әдіс тәсілдермен жұмыс жасау керек деген секілді. Я қадірмен де көрермен, бүгінгі спикеріңізге қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып жастар саясат жөнінде. Жалпы енді осы жастармен жұмыс жасаған кезде сол азаматтармен жұмыс жасау барысында орталықтарында кадр тапшылығы, кадрлардың біліктілігін арттыру керек болады, иә. Олардың жаңағы білім жетілдіру керек. Осы ретте ресурстық орталықтың жаңа мамандарын оқыту жұмыстары қалай атқарылып жатыр қазіргі таңда? Енді қазіргі уақытта жалпылама бізде жастар ресурс орталықтары қаламызда 8 орталық, облысымызда 8 орталық бар. Ол Жетіу ауданында және Атырау қаласында. Біз осы Атырау облыс ішкі саясат басқармасының қолдауымен 3 күндік семинар тренинг өткізілді. Бүгін 3-ші күнін аяқтап сол сіздерге қарай атпасын бұрып отырмыз. Жалпылама бізде жалпы тренингті Астанадан келген Нұрлыбай есімді тренингіміз тренер жүргізді. Жалпылама бізде 25-ке жуық жастар ресурс орталығының мамандары мен басшылар қатысты, аудандағы басшылар деген секілді. 3 күндік семинар тренинг сәтті аяқталды, бүгін аяқтадық. Енді біз ол жерде шыны керек көп ақпараттар алдық. Нақты мен мәселен қазіргі таңда қандай жұмыс барысында бір кемшілік тұстар дейміз бе, әлде білмей қалып жатқан тұстарымыз бар ма? Осы жайлы айтып кетсеңіз, біз қай бағытта дұрыс жұмыс жасамай жатыр екенбіз жастар ісі бойынша? Осыған тоқталды ма, немесе тиімді тәсілдерін дұрыс ұсынып бұған дейін білмей келген? Иә, бізде енді біз былайша айтқанда жабайы тәсілмен дейміз, қалай біз жастармен бір
еркін қарым-қатынаста тіке жұмыс жасай береміз де, бірақ біз нақты бір жоспар, нақты бір жоспар немесе бір нақты бір формулалар арқылы бір жұмыс жасаймыз да. Сол бізде енді семинар тренинг арқылы біз харт баспалдағы деген бір түсініктер бар, формулалар бар. Және мына жастар саясатындағы 9 қағида деген бар. Сол жөнінде де бір жақсы ақпараттар алдық. Енді сол бойынша жұмыс жасайтын боламыз және ниет санатындағы жастар бойынша да нақты бір осыған дейін бір дұрыс көңіл бөлінбей келді ғой. Сол жөнінде бір жиірек жұмыс жасау керек деген секілді бір дұрыс ақпараттар алдық. Нақты ниет санатына кімдер жатады, олармен қалай жұмыс жасау керек деген секілді. Енді былтыр мынау жастар саясатын дамытуға жергілікті бюджеттен 190 миллион теңге жуық қаржы бөлінген екен, иә. Оның ішінде жаңа кәсіпкерлікті қолдау дейміз, жұмыссыздық деңгейін болдырмау немесе әлеуметтік бастамаларды қолдау, жобаларды қолдау деп жатамыз, иә. Қазіргі таңда осы бағытта жаңа кәсіпкерлікті қолдау болсын, әлеуметтік жобаларды іске асыру болсын, Атырау жастарының белсенділігі қалай? Атырау жастарының белсенділігі енді жастар арасында өте мен танитын, біз көріп жүрген жастардың арасында өте жоғары. Қазіргі дейін шамамен неше жоба іске асты, жүзеге асты, немесе гранттар берілді деген секілді? Гранттар берілгенде, енді гранттар бойынша, өздеріңіз білесіздер, жұмыспен қамту басқармасы қазіргі уақытта айналысып отыр. Біз осы соңғы ақпарат бойынша, біз осы жұмыспен қамту басқармасымен сөйлескен уақытта, қазір орындар толық. Мана 5 миллион теңгеге дейінгі гранттар бойынша, ол мен білуімше 100-ден аса жасқа бұйырады. Енді мүмкін тиісінше 100-ден астам жас қазіргі уақытта өздерінің кәсіптерін арғай дамытуға немесе бір кәсіптерін бастауға мүмкіншілік алып отыр деген сөз былайша айтқанда. Және енді бізде бағдарламаларымыз бар. Өзіміздің бұйыртса бізде өзіміз шағын көлемде гранттар жариялайтын боламыз жастар ресурс орталығының атынан. Ол дегеніміз біз 10 жасқа 500 мың теңгеден гранттар беретін боламыз. Бұл жаңа енді тікелей эфирді пайдаланып осы грантқа кеңірек тоқталып өтсек, бұл қандай бағытта жүзеге асатын жағдай, азаматтар не ұсыну керек сіздерге? Бұл жерде енді біз қатты бір құжаттарға немесе басқа бір нәрселерге мән берген жоқпыз. Бұл жерде жеке кәсіпкер немесе басқа бір заң тұлғаның атынан емес, жеке тұлға кез келген жас 16 мен 35 жас аралығындағы жас өзі бір қоғамға пайдасы тиетін, жастарға пайдасы тиетін бір жобаны ұсынатын болады өздері. 10 жобаға біз 500 мың теңгеден манадай қолдау көрсететін боламыз. Өткен жылдары жалпылама бізде Фариза Жетпісбай дейтін ақын қызымыз бар Атырауда. Сол қыз иеленді ол грантты, бірақ өткен жылы оның суммасы 300 мың теңге болды. Осы жылы біз 500 мың теңгеге көбейтіп отырмыз. Бұл жалпылама Фариза Жетпісбай ақын қызымыз, ол жалпы ақындықты жастар арасында дамыту бойынша алды. Және Ақтілек Бейсенбайұлы деген азамат бар. Ол жігіт жалпы ауылдық жерлердегі спортты дамыту бойынша сол 300 мың теңге грантқа иеленді. Енді бұл 300 мың, 500 мың теңге өте аз көлемде. Дегенмен бұл бір жастарға бір көмек көрсетуге, қолдау көрсетуге, өздеріне бір жауапкершілік сезініп, сол жобаны ұйымдастыруға, мұрындық болуға жеткілікті сумма деп есептейміз. Бізде енді соңғы уақытта бір көтеріліп жүрген мәселе бұл креативті индустрияны дамыту, иә, жастардың критикалық ойлауын дамыту деген секілді. Бізде бір үлкен орталықтар, мәселен Алатау креатив хаб секілді үлкен орталықтар жоқ, коворкинг орталықтар жоқ. Осы мәселе қалай қаралып жатыр? Сіздердің тараптарыңызға ұсыныс беріліп жатыр ма жоғары жақтағылар? Себебі бізге ондай бір орталық керек секілді, өйткені біздің халық саны күн өткен сайын қаланың өзінде дәл қазір қателеспесек 404 мыңнан аса халық тұрады. Бұл дегеніміз талап ете ме жалпы? Әрине, иә. Қазіргі уақытта жастар үшін мәселен, мен білетін қазір белсенді Атырауда Клен Хаб дейтін бір орталық бар, иә, жастардың өздері жиналып жаңағы өнер көрсетеді, өнер ұжымы дейміз бе. Сондай жастарды дамыту бойынша, сондай бір жобалар дамыту бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бұл жөнінде енді Атырау облыстық ішкі саясат басқармасының тарапынан қазіргі уақытта Music Love деген бір жоба ұйымдастырылып жатыр. Бұл жалпы облыс көлемінде ұйымдастырылады. Егер музыкаға бір ынтаңыз, қызығушылығыңыз, музыка орындап жүрген жас болса, егерде сол
әлеуметтік желі арқылы ұсынысын білдіреді. Өзінің бір толтыратын құжаттары бар. Құжат дегенде формасы бар, толтыратын. Сол арқылы сол ауылдық жердегі шалғай жатқан ауылдық жерлердегі жастар болсын. Жастар өздерінің бір ұсыныстарын білдіретін болады. Сол арқылы кәсіби түрде айналысып жүрген музыкамен қызметке әншілер, манағыдай аранжировщиктер, сондай бір азаматтар сол мана жарияланған хабарламаның әсерінен кейін жалпылама сол жобаға қатысып өздерінің бір нелер ұсынылатын болады. Клип түсіруге, музыка жазуға, осылай ары қарай музыкалық бір өздеріне білім алуына жағдай жасайтын болады. Бұл облыс көлемінде өткізіледі. Қаржылық қолдау барлығы жаңа ішкі саясат басқармасына. Атырау облыс ішкі саясат басқармасына. Жақсы түсінікті. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы өз сұрақтарын жолдай аласыздар. Біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып жастар саясаты, жастар ісі жөнінде болмақ. Бекарыс мырза, тағы бір мәселе, мынау жастар ресурс орталығының үкіметтік емес ұйым өкілдерімен байланысы қалай қазіргі таңда? Олар өйткені көп жаңағыдай істерде белсенділік танытып жүреді. Қаржылық қолдау көрсету деген секілді қазіргі таңда бірқатар жобалар немесе жоспарлар бар ма? Бізде енді үкіметтік емес ұйымдармен айналысатын арнайы мекемеміз бар. Иә. Қаламызда өздеріңіз білесіздер, азаматтық орталық, иә. Қазіргі уақытта енді сол мекеме айналысады жастардың. Жалпы жастар ресурс орталығымен байланыс деген ғой, жастардың жаңағы әлеуметтік бастамаларын қолдау, жобаларын қолдау деген секілді. Енді біз енді жастарға арналған ұсыныс пікірлері бойынша бір ақпараттар алып тұрамыз. Дегенмен енді бір тікелей байланысып ондай жобаларымыз жоқ. Енді тікелей енді айналысатын мекеме болғандықтан. Иә. Енді жалпы алдағы уақытта мынау атыраулықтарға кірмейміз. Иә. Атырау жастарына арналған бір үлкен жобалар, әлеуметтік бастамалар индустриялық жоспарда бар ма? Осы эфирді пайдаланып көрерменге хабарлап өтсек, қандай жаңағыдай тренингтер дейміз бе, немесе бос жұмыс жәрмеңкесі деген секілді үлкен үлкен жобалар жасау қалай? Енді әзіргі уақытта енді істеп жатырмыз, жобаларын дайындап жатырмыз. Енді әлеуметтік желілерімізде болсын хабарлайтын боламыз. Енді келесі айда бұйыртса жастар күні келатыр. Иә. Соған арналған бір жақсы жобаларымыз бар. Оны енді әлеуметтік желілерде бұйыртса жариялайтын боламыз. Атырау жастары және жас орта деген Инстаграм парақшалары бар. Бұл енді облыс көлеміндегі жастарға арналған өткізіліп жатқан шаралар, бағдарламалар, соның барлығы сол әлеуметтік желілерде жарияланатын болады. Сондықтан көрермендерімізге айтарымыз, сол әлеуметтік желілерді бағалап қарап отырсаңыздар деген ұсыныс. Енді мынау қазіргі таңда ішкі саясат басқармасы жанынан қоғамдық пікірді зерттеу орталығы деген бір ұйым бар, иә. Бұл жаңағы халық арасында сауалнама жүргізіп пікірді жаңағы зерттейді. Сіздерде де осындай бір орталықтар бар ма? Жастардың жаңағыдай проблемасы қазіргі таңда қандай? Мәселен, қазіргі таңда жастардың, менің білуімше, көп жастардың проблемасы бұл несие, жаңағыдай қаржылық мәселелер көп болады. Осындай бір зерттейтін орталықтар жоқ па сіздерде? Бізде ондай орталық жоқ. Дегенмен осы ғылыми зерттеу орталығына біз ұсыныс білдірдік жақында. Осы жастар арасында сауалнама жүргізу бойынша нақты қай аймақтың жасы, неге қызығады, қандай жобалар болу керек деген секілді. Қазір уақытта уже енді қорытындысы шығады. Біз сол ғылыми зерттеу орталығымен бірлесе отырып сол сараптама, жалпылама сауалнама жүргіздік. Бұл ауыл жастарына, қала жастарына, барлығына. Енді сіздердің жаңа әлеуметтік желілеріңізден көріп отырамыз, иә, мынау нашақорлыққа қарсы деген секілді түрлі түрлі акциялар өтеді. Бұның нәтижесін беріп жатыр ма қазіргі таңда? Нәтижесін беріп жатқанда біздің мақсатымыз енді алдын алу. Иә, алдын алу. Енді жастар арасында көбіне спортты нашақорлыққа қарсы күресті барынша жариялау, қажет еместігін түсіндіру. Енді қазіргі уақытта сондай бір шараларды өткізіп жүрміз. Енді бұның бағасын халық береді. Дегенмен біздің мақсатымыз ұсыныс білдіру, көрсету, бұл нәрсеге жоламау туралы барынша. Енді сіздер мынау аудандық жастар ресурстық орталықтармен де байланыса отырасыздар, иә? Қазіргі таңда мынау ауылдардағы, аудандардағы жастар арасындағы мәселе қандай болып тұр? Көрсеткіш қалай ол жақта? Жұмыссыздық деңгейі немесе басқа да мәселелер секілді?
Осы туралы бір ақпарат бере аласыздар ма? Аудандық жердегі. Иә. Енді бізде көп мәселен, көңіл қала жастарына бөлінеді, кейде бір көңілге алып қоятын секілді болады, олардың жаңа жұмыссыздық деңгейі дейміз, немесе басқа да әлеуметтік мәселелер деген секілді. Оларға да бір қандай да бір қолдаулар, алдағы уақытта жобалар ұсынасыздар ма? Енді облыс көлемінде, енді бұл мәселе облыс көлемінде мәселе. Иә. Біздің мекемеміз енді қалалық жастар ресурстары ата деп тұрғанды. Дегенмен осы облыс көлемінде жастар мәселесімен айналысатын Атырау облыстық ішкі саясат басқармасы қазіргі уақытта енді облыс көлемінде жалпылама бағдарлама дайындап отыр. Бұл бағдарлама жастарды сөйлеу дағдыларына ортада және мобилография қазіргі уақытта қажетті ортада өзін ұстау, шешендік өнер бойынша бір жоба дайындалып, қазіргі уақытта ұсынылды. Сол жөнінде енді мынау қазіргі таңда тағы да бір жаңа күні кеше осы жоба жарияланды, мынау жаңа сіз айтқан мобилография жаңа осы әлеуметтік жаңағы медианы жүргізу бағытында, иә. Осы бағытта қалай? Қазір құжаттар қабылданып жатыр ма? Оған қандай құжаттар керек деген секілді? Қазір енді әлеуметтік желілерге жарияланды. Бұл енді алдағы уақытта өзінің жұмысын атқара береді ғой, иә. Бұл жоба қай уақытта дейін жалғасады? Бұл жоба әзірге енді ұсыныстарды қабылдау, yeah. сауалнамаларды қабылдау бойынша жүріп жатыр. Енді осы алдағы уақытта басталатын болады. Енді жалпы мынау ресурстық орталықтың алдағы бір жоспарларына тоқталып өтсек, болашақтағы басталатын жұмыстарына. Енді бізде алдағы уақытта жаңа айтып өткен грант мәселесі, сондықтан жастарға айтармыз, осы гранттар мәселесінде белсенділік танытуды ұсынамыз жастар арасында. Және бізде жалпылама қазіргі уақытта жастар арасында телефон арқылы нәпақасын тауып жүрген мобилографтар бар. Осы мобилографтарға арналған бір байқау ұйымдастыру ойымызда бар. Және бізде қазір жастардың көбі былайша айтқанда киберспортқа қызығады. Киберспорт мәселесі оған бір бұрындары бұл ойын уақытты бос өткізу деп қарайтын едік, қазіргі уақытта бұл шынымен киберспорт кәдімгідей әлемдік деңгейде халықаралық дәрежедегі өткізетін турнирлері бар. Оның өзінен де біздің қазақстандық құрамалар өте жақсы дәрежеде өз көрсеткіш көрсетіп жүр. Сондықтан бізде шын мәнінде сондай бір халықаралық әлемдік деңгейде атыраулық команда жүлделі болып жатса, оның өзі де бір жақсы деп есептейміз. Сондықтан біз қазіргі уақытта осы бір киберспортты дамыту бойынша жоба дайындап отырмыз. Турнир есебінде өткізіледі. Оның да осы келесі алдағы уақытта өткізілетін болады. Сосын бізде бір мақсатты топтарымыз бар. Ол әрине базарда бір базарда жұмыс жасайтын жастар, немесе ықшам аудандардағы, қаламызда ықшам аудандар, Балықшы ықшам ауданы, Геолог ықшам ауданы деген секілді аудандардың арасында, жастар арасында спорттық сайыстар ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Осындай жобаларымыз бар. Жалпылама осындай мүмкін тағы да жобаларымыз жайланатын болса, сіздерге қосымша хабарлайтын боламыз. Енді Қазақстанда тағы бір ірі жобалардың бірі бұл жасыл ел жастар жасағы, иә. Бұл жоба көп біраз сынға да ұшырады жаңағыдай жоғары тараптан. Қазақстанда сіздердің тараптарыңыздан бұл жоба қалай іске асуда? Енді тікелей қатысы болмауы мүмкін, жанама айтып кетсеңіз осы тақырып бойынша. Қазір жастардың белсенділігі қалай? Жасыл ел жобасы бір жастар арасында бір көптен келе жатырған жоба. Ол енді өкінішке орай оның бір талқыға түсуі мәселе ол орынның шектелуі болуы мүмкін деп есептеймін өзім. Облыс көлемінде 1756 ғана жасқа беріледі. Және ол қазіргі уақытта енді Атырау қаласының өзінде жүрмейді.
бул жоба осы қала маңындағы ауылдық округтерде жүргізіледі және аудандарда жүргізіледі. Енді бізде қалада өкініш көре қала орталығында сұраныс болмағандықтан көп квотаның көбі ауылдық аудандарда беріліп отыр. Негізінде жасыл ел жастар еңбек жасағына қатысушы жастарға аудандық дәрежеде енді жақсы жобалар өткізіліп отыр. Өздерінің уақыттарын тиімді пайдалануға енді көбіне ауылдық жерлерде мысалы қалада оқитындар ауылдарына демалысқа барған уақытта осы жұмыстармен айналысады. Мына көрерменізден келген сұрақ бар екен, бұл тікелей сізге қатысы болмауы мүмкін десе де әріптестеріңізге хабардар етесіз деген үміттемін. Биылғы Мақат мұнай газ колледжін бітірген Доссор поселкесінің студенттерінің жұмысқа орналасуға қандай көмектер бар? Мамандығы мұнай және газ кен орындарын пайдалану дейді. Бұл енді Мақат аудандық ресурс орталығына тікелей қатысты сұрақ қой. Сізде бір тоқталып өтсеңіз, жаңағыдай бос жұмыс жәрмеңкелеріне құжат тапсыру керек пе қалаға келіп, немесе басқа да амалдар бар ма? Мақат ауданының тұрғыны жазып тұр екен. Мүмкін сол жастар ресурс орталығы арқылы мекемелерге хат жолдау керек деп есептеймін. Мен әріптестеріме хабарлайын осы ұсыныс бойынша. Енді Мақатқа әріптестерімізге айтатын боламыз. Солар мүмкін компанияларға өздерінің аудандарындағы мұнай кен орындарына осы мамандықтар бойынша жастардың жұмысқа алу бойынша хат жолдау керек. Жақсы түсінікті. Енді мегарсымызға жалпы соңғы уақытта бізде мынадай бір мәселе көтеріліп, қала күннен күнге кеңейіп бара жатыр, құрамдас бөліктерге бөлу қайта қарау мәселелері. Осы ретте жастар ресурс орталығын қаладағы жалғыз жастар ресурс орталығы қала бойынша енді қала кеңейіп бара жатыр, басқа да орталықтар ашу жоспарда жоқ па қазіргі таңда? Қазіргі уақытта енді сіздер барлық қаланың жұмыстарын, жастар арасындағы жұмыстарды белсенділіктер игере алып отырсыздар ма? Енді бір орталықпен қазіргі уақытта енді барымызша мүмкіндігімізше жұмыс жасап жатырмыз. Егер де алдағы уақытта шын мәнінде өзекті мәселе деп ойлаймын. Негізінде жастардың қатынап мысалы Балықшыдан Нұрсаяға келуі немесе геологтан Нұрсаяға келіп бір шараға енді өзінің ынтасы бір қатты дәрежеде ынталанып соған бір келетін жастар болмаса мысалы кез келген жастар ресурс орталығына бір келе қоймайды да. Сондықтан бір орталықтардан вокзал маңы ықшамауданынан Балықшыдан мүмкін болса алдағы уақытта осы мәселелерді ұсынып көру керек. Шын мәнінде де керек мысалы. Мәселен Талғайраңнан меніңше Нұрсаяға жастар ресурс орталығына келу қатынау қиын деп ойлаймын. Қатынау қиын, иә. Жұмыс жаңағыдай кешке дейін, кеште автобус тоқтап қалады деген секілді. Иә, жарайды, енді келесі мәселе сіздердегі жастар ресурс орталығында кадр тапшылығы сезілмей ме қазіргі таңда? Сіздер барлық маманды жеткілікті ме? Қазіргі уақытта бізде енді жастар ресурс орталығында мен келген уақытта өкінішке орай орындар бос болды. Қазіргі уақытта өздерінің еңбек кезек порталы арқылы біз ұсыныстар білдірдік, жұмыстар бос жұмыс орындарына. Сол арқылы қазіргі уақытта қызметкерлерімізді алып отырық. Енді бізде орталығымызда кеңес беру бөлімінің басшысына және басшының орынбасарына бос орындар бар. Біз бұны еңбек кезек порталы арқылы да жариялап отырмыз. Жалпылама енді қазіргі уақытта айта кету керек осы тұста жұмыспен қамту басқармасының бағдарламалары бар, республикалық бағдарламалар. Ол менің алғашқы жұмыс орным және жастар практикасы деген. Бұл жоба жөнінде де біз барынша ақпараттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Егер сіз мысалы университет түлегі болсаңыз, оқуды аяқтасаңыз, жаңағы айтылған бағдарламалар бойынша жұмысқа орналаса аласыз. Осы бағдарламалар арқылы біздің орталығымызда заңгер және заңгер мамандығына қабылдай аламыз. Және әлеуметтік жұмыс жүргізуші, SMM маманына да, маркетинг маманына да жұмыс қабылдай аламыз. Енді бегашымызды жалпы эфирімізді бүгінгі қорытындыласақ, жалпы осы эфирді пайдаланып, тағы да осы алдағы болатын жобаларға, гранттарға нақты бір тоқталып өтсек, сонан соң эфирді аяқтасақ. Жалпылама енді жастарға арналған бағдарламалар бойынша біздің облысымыздағы Атырау облысы туризм басқармасының
жалпы жастарга арналган жобалар болот жана де алдымызда осы тамыз айында жарыяланатын болот. Бул 5 миллион теңгеге дейинги гранттар боюнча. Энди жалпылама тек орталыктын жумушу менен эмес, сонун катар осы барлык болуп аткан жумуштар жөнүндө айтып өтөйүн. Сол 5 миллион теңгеге дейинги гранттар боюнча барынча акпарат көздөрүн әлеуметтік желіге жарияланатын болады. Соған бір кәсіпкерлер болсаңыздар, немесе бұл кәсіп бастағыларыңыз келіп жүрсе, соған бір ұсыныстарыңызды білдірсеңіздер. Және де қазір енді Атырау облысында, қаласында жастарға мемлекеттік гранттар, колледждерге мемлекеттік гранттар беріліп жатыр. Сол жөнінде соған бір қатыссаңыздар, егер де сіздер мектепті 9-шы сыныпты бітірсеңіздер, және Атырау қаласындағы колледждерге тегін білім грантына өздеріңізді ұсына аласыздар. Сондықтан бұл жөнінде Атырау облысы білім басқармасы жауап береді. Дегенмен жалпылама осы сіздер арқылы осы хабарлауды жөнелтіп отырмыз. Жақсы, Бегер Смырза, бүгін уақыт бөліп эфирімізге келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Иә, қадірменді көрермен, осымен бүгінгі эфиріміз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.